Қайырлы күн, қымбатты тыңдаушылар. Бүгінгі біздің қарастыратын тақырыбымыз күйзеліс жағдайында эмоционалдық күйді өзінше реттеу. Алдарыңызда тақырыпқа байланысты сұрақтар берілген. Күнделікті өмірде өзін-өзі реттеу дегеніміз не? Бұл организмді табиғи реттеудің әдістері. Ұйқы, тамақ, ішу, табиғатпен және жануарлармен қарым-қатынаста болу, массаж, қозғалыс, би, тағы басқа. Бірақ өз кәсіби іскерлігімізде, яғни жұмыс барысында, бұның бәрін қолдана алмаймыз. Реттеудің табиғи әдістерін атап өтсек. Табиғи әдістерден басқа өзіндік іс-әрекет арқылы жасалатын әдейі реттеу әдістері де барын білеміз. Уақыттылы өзін-өзі реттеп отыру күйзелістің, қажудың салдарын жоюға көмектеседі. Яғни қаншалықты өзімізді жақсы реттейміз, соншалықты эмоциялық күйіміз жақсарады. Адамның өміріндегі психологиялық реттеу рөлі айқын көрінеді. Өйткені оның барлық өмірі іскерліктің, белсенділіктің түрлі формаларынан қарым-қатынастан тұрады. Өзін-өзі реттеу адамның өз белсенділігінің субъектісі ретінде жалпы қабілеттілігі болып табылады. Кәсіби тиімділік ресурсы дегеніміз не? Қазіргі заман ағымында еңбек іскерлігінің тиімді болуы үшін психикалық және физиологиялық өзін-өзі реттеудің маңызы зор. Барлық жұмыс жағдайлары іскер маманнан жағымсыз факторларға қарсы тұрып қана қоймай, сонымен қатар қойылған міндеттерді табысты орындау мүмкіндігі болғанын талап етеді. Адамның өзін-өзі сәтті реттей білу қабілеті функционалдық күйді жақсарту үшін тиісті әдістерді таңдаумен тікелей байланысты. Бұл жүйенің істен шығуы адамның еңбек тиімділігін, қабілетін төмендетіп, созылмалы шаршауға алып келеді. Үнемі жағымсыз функционалдық күйді бастан кешіру және оны қалпына келтіруге мүмкіндік болмау тұлғаның кәсіби деформациясына және физикалық, психологиялық денсаулықтың нашарлауына алып келеді. Яғни жұмыс істейтін адамның функционалдық күйін бақылау, деструктивті функционалдық күй түрлерін болдырмау үшін өзін-өзі реттеу әдістерін қолдану, денсаулығын және психикалық тұрғыдан саулығын сақтай отырып, кәсіби жетілуіне ықпал етеді. Бір сөзбен айтқанда, кәсіби жетістікке жету факторлары ретінде әрекет етеді. Кәсіби деформация дегеніміз не? Кәсіби деформация – жалпы жас ұғым. Адамға кәсіби қызметінің әсері нәтижесінде ойлау процесінің деформациясы пайда болады. Кәсіби деформация дегеніміз адамның кәсіби қабілеттілігін, қасиеттерін күнделікті өмірге сіңдіруі, яғни теңестіруі. Бұндай деформация түрі көбінесе адам-адам типінде жұмыс істейтін адамдарда байқалады. Дәрігерлер мен медицина қызметкерлері де осы типке жатады. Барлық медицина қызметкерлері адам-адам типінде жұмыс істейтін мамандар сияқты физиологиялық және психикалық күйзеліске ұшырауға бейім. Медицина қызметкері әсіресе хирургтер, онкологтар өз әрекеттері үшін үлкен жауапкершілік артуға, күнделікті адам өмірі үшін күресуге тура келеді. Сондықтан олар көбінесе пациенттермен қарым-қатынас кезінде цинизм бөгетін құрайды. Өйткені осылай ғана өз міндеттерін және психикалық саулығын сақтау мүмкін. Цинизмнің бір тамшысы психиатрларға да артық болмайды. Әсіресе клиникада жұмыс істейтін маман болса. Психиатрлар, хирургтер, онкологтар тағы да басқа дәрігерлер күн сайын неше түрлі ауыр жағдайларды бақылай отырып, жай өмірде туыстарының, таныстарының кішігірім шағымдарына мән бермейді. Цинизм бірден пайда болмайды. Уақыт өте келе өз кәсібінде қалған мамандар дамытуға мәжбүр болады.
яғни психологиялық қорғаныстың бір түрі десекте болады. Эмоциялық жану кәсіби деформацияның бір көрінісі ретінде қарастырылады. Бұл өкінішке орай жиі кездесетін жағдай. Бұл синдром адаммен жиі қарым-қатынасқа түсетін кәсіп мамандары ұшырайды. Жұмысқа деген немқұрайлық, шабыттың таусылуы – бұл кәсіби жанудың басты белгілері. Тағы бір белгісі өз-өзіне деген сенімділігі төмендеуінде және кәсібіне деген қызығушылықтың сөнуі. Көбінесе өз жұмысына берілген, бірақ сол үшін ешқандай қолдау көрмеген мамандар ұшырайды. Бір қызығы, эмоционалды жануға адамның жасы да, жұмыс өтілі де, кәсібі немесе жанұялық жағдайы да әсер етпейді екен. Қазіргі заман талабына, заман ағымына байланысты қызметкерлер арасында эмоциялық жану көп кездеседі. Бұның басты себебі жұмыс орындарының қысқаруы, функционалдық міндеттердің өзгеруі, қызметкерлерге жұмыс талабының ұлғаюы, тағы басқалар әсер етеді. Егер персонал арасында эмоционалды жану синдромының дамуына араласпаса, ол өздігінен ешқашан жойылмайды. Сондықтан біз кәсіби деформациялардың алдын алу шаралар туралы қарастырып өтсек. Эмоциялық жану синдромының алдын алуда біріншіден адамның өз рөлі маңызды. Келесіде көрсетілген ұсынымдарды қолдана отырып, эмоционалды жану синдромы алдын алуға ғана емес, оның салдарының төмендеуіне де қол жеткізе аламыз. Жұмыстан тыс демалу, яғни психикалық және физикалық саулықты қамтамасыз ету, өзін-өзі реттеу дағдыларын меңгеру, бұл күйзеліс жағдайларын біршама төмендетуге көмектеседі. Кәсіби даму, біліктілікті жоғарылату ең басты тәсілдердің біріне жатқызуға болады. Бұл арқылы біз өз кәсіби біліктілігімізге сенімділігімізді арттырамыз. Сондықтан керек емес қақтығыстан алыс болу, кез келген жанжал дау-дамай адамға кері әсер береді. Эмоционалды қарым-қатынас жанымызға жақын адамдармен өз күйзелістерімізбен, туындаған мәселелермен, ойлармен бөлісу. Спорт әр уақытта оң нәтиже береді. Сондықтан дененің саулығына да көп көңіл бөлген дұрыс. Себебі, ішімдік қабылдау, темекі шегу, шектен тыс немесе дұрыс тамақтанбау да өз салдарын көрсетеді. Эмоционалды жану синдромының алдын алу мақсатында да дәрігерлерге берілетін біршама кеңестер бар. Экраннан көріп отырғандай пациенттердің уайымына берілмеу, біліктілікті арттыру, жұмыс уақытын жүктемелерді біркелкі бөлу, қызмет түрлерін ауыстыру, кей қақтығыстарға жеңіл қарау, елемеу, арқашан жақсы болуға тырыспау. Функционалдық күй дегеніміз не? Ағзаның құбылыстарға, қызмет талабына жүйелі жауабы. Яғни, күнделікті өмірдегі адамның өз қызметіне қойылатын талаптарға сәйкестігін қамтамасыз ететін жүйелі реакция. Функционалдық күй өзгеруі бір құбылыстардың екінші құбылыстарға ауысуымен көрініс табады. Сонымен қатар, бұл реакциялар өзара байланыста болады. Күйлерді реттеу екі принциптен тұрады. Пайда болуының алдын алу, пайда болған күйлерді жою. Түзету әдістері, тікелей реттеу әдістері, еріксіз түрдегі сана, оның туа біткен реакциясы, эмоциялар арқылы реттеу. Мына суреттерден функционалдық күйді реттеудің сыртқы әдістерін көруге болады. Бірақ та қандай әдіс болса да, шектен тыс шығуға болмайды. Сонымен қатар іштей желеуге болады. Не болды? Бұл кезде не туралы ойладым екен? Себебі қандай? Бұл жағдайда не істеуім керек? Жасырын проблемаларды шешуде де адамда өз табысының критерийлерін қалыптастыру болып табылады.
Бұл дегеніміз өз жетістігімізге сену керек деген сөз. Мақсат қоя білу, бірақ та шама шарқыңа қарай жете білу керек. Бұл таңдауымыз, ұстанған жолымыз дұрыс-дұрыс еместігін білуге себін тигізеді. Стресстер, шаршау, күйзеліс, экология, тым қарқынды өмір сүру, бұның бәрі уақыт өте ағзаның жұмысын нашарлатады. Яғни, біздің жұмысқа деген қабілетіміз төмендейді. Адамның іске қабілеттілігі арқашан жоғары болып тұру мүмкін емес, сондықтан кей кезде төмендеуі заңдылық. Сондықтан сөз етіп отырған жұмысқа деген қабілеттілікке әсер ететін шаршау, күйзелі себептерін білу, кәсіби тиімділікті арттыруға, шаршаудың алдын алуға, ағзаның дұрыс жұмыс жасауына, кәсіби ауруларды тудырмауға жол бермейді. Ол үшін өз бетімізбен жұмыс жасауымыз керек. Немесе мамандарға жүгіну арқылы жүзеге асыра аламыз. Уақыт тез өте береді. Ал біз әр нәрсені ертеңге қалдырумен келеміз. Бірақ ертең тағы да басқа жоспарлар, тағы да басқа мәселелер шығатын болғандықтан, біз жақындарымызға, жолдас туыстарымызға жөнді уақыт бөле алмаймыз. Соны ойлауымыз керек. Ресейлік ғалым Дикаяның пікірі қарап өтсеңіздер, өзін-өзі реттеудің белсенділігі туралы, яғни ағзаны реттеудің әдістері туралы айтып өттік. Назарларыңызға рахмет, сау болыңыздар.